Әділдікті талап ет. Елімізде тамыз айында осында айтаумен автожолдардың сапасына қатысты акция бастау алмақ. Іс-шараны Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігі ұйымдастырады. Бүгін Петропавлға жұмыс сапармен Әділдік жолы республикалық қоғамдық бірлестігінің атқарушы директоры Дидар Смағұлов келді. Азамат алдымен өзі жетекшілік ететін ұйымның жұмысына тоқталып өтті. Біздің үкіметтік емес ұйым 20 жылдың қараша айында құрылған. Негізгі мақсат сайлау алдындағы бағдарламаның Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сайлау алдындағы бағдарламасының екінші платформасы әділдік деген соны іске асыру. Сол бағдарламамен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл, мемлекеттік мекемелердің тиімді жұмысы, мемлекеттік мекемелердің ашықтығы және әртүрлі бағыттар қарастырылған. Бірлестік үш бағыт бойынша қызмет етеді екен. Соның бірі жол сапасын тексеру бойынша. Соңғы 6 айда ұйымға қазақстандық автожолдардың нашарлығына қатысты 2300-ден астам шағым келіп түскен. Осы орайда мамандар алдағы уақытта елдегі жолдардың сапасына қатысты республикалық акция жарияламақ. Еске сала кетейік, өткен аптада мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметтің кеңейтілген отырысында елдегі жол сапасын сынға алып, саланы жемқорлық жайлағанын ашық айтты. Миллиардтаған қаржы бөлінетін салада жөндеу жұмыстарын созбалаңға салуға болмайды. Жобаларды қатаң бақылауға алып, сапаға басты мән беру керек. Қазақстанда жол құрылысына қажетті материалдардың бәрі бар, бірақ отандық өндірістің әлеуеті толық қолданылмайды. Мұны тіпті қолдан жасалған тапшылық деуге болады. Осы ретте еліміздегі жолдар қаншалық таянышты күйде екен статистика арқылы айтып берейік. Дүниежүзілік экономикалық форумда қазақстандық жолдардың сапасы 138 мемлекеттің ішінде 108-ші орында тұрған айтылды. Африкадағы кейбір елдердің өзі бізден 7 бірдей сатыға жоғары тұр. Сондықтан біз осы Қазақстан бойынша әділдікті талап ет деген акцияны бастауға жоспарлап отырмыз. Қазіргі таңда бізде дайындалық жұмыстары тамыз айынан бастап ақпараттық жұмыстар басталады, халыққа жеткіземіз қалай болатынды. Жалпы айтқанда, біз қазіргі таңда кепілдікте тұрған бүкіл жолдар және осы жылды салынған жаңа жолдарды қоғамдық бақылау арқылы өткізу және егер қандай да бір кемшіліктер анықталса, сол ақпаратты тиісті құқық қорғау органдарға жіберу. Жиын барысында жолдарды жөндеумен айналысатын жергілікті Стройдор сервис серіктестігінің директоры Геворг Карапетян да сөз алды. Ол жолдарды жөндеу барысында қандай проблемалар туындайтынына тоқталып өтті. Жолдарды жөндеуге қажетті битумды біз Павлодар зауытынан сатып аламыз. Алайда қажетті материалдардың құны ай сайын емес, сағаттап өседі. Мысалы, биыл біз битумды бастапқыда 135 мыңнан сатып алып жүрсек, қазіргі құны 270 мың теңге тұрады. Бұл шілденің 20-сындағы баға. Олардың бағаны шарықтатпайтынына кепілдік бар ма? Содан қандай сапа туралы айтуға болады? Геворг Карапетянның сөзінше, жоба бойынша асфальттың бір текше метрінің құны 19 мың теңге болып бекітілген. Алайда қазір жол жөндеуге қажетті материал 26 мыңнан саудалануда. Сондықтан жергілікті мердігер бұл мәселені шешу үшін бір механизм қажет дейді. Елордадан келген мамандар өз кезегінде бұл мәселені жоғарыға жеткізіп, қарастыратындарын айтты. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, МТРК.